Ең үздік озық және тиімді технологиялар. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда мен Жамбыл Зинолла. Бүгін ғарышқа ұшып отандық Zoom арқылы тілдесеміз. Алыс ғарышқа баруға дайындалып жатыр. SpaceX өкілдері Starship ғарыш кемесіне арналған Raptor вакуумды қозғалтқышының отқа төзімділігін анықтап көрмек. Ол үшін арнайы тәжірибе жүргізді. Компанияның Twitter аккаунтында қозғалтқышты отқа күйдіру тәжірибесіне толық сынақ жұмыстары деген анықтама берген. Бұл процестің ұзақтығы белгісіз, өйткені 15 секундтық видеоның өзі соңына қарай қарайып, кадрдағы объект жоғалып кетеді. Бұл кәдімгі Raptor қозғалтқышы, бірақ от шығарсаңылау үлкен. Бұл тиімділікті арттырады дейді. Ұзындығы 50 метр болатын Starship кемесін осындай 6 қозғалтқыш көтеріп әкетеді екен. Ал компаниядағылар ұзақ сапарға дайындалып жатыр. Ол Марс немесе Айға дейінгі қашықтық. Starship-ті жердің гравитациялық өрісінен алып шығу үшін 30 Raptor орнатылатын Super Heavy деген алып ракета жасалып жатыр. SpaceX өкілдерінің айтуынша, Super Heavy мен Starship бір емес, бірнеше қолдануға жарамды. Илон Масктың сөзіне сенсек, ракета тасығышпен ғарыш кемесін осылай біріктірсе, ғарыштық сапардың бағасы әлдеқайда азаяды. Бұл өз кезегінде Марсқа қоныстану сияқты жобалардың жүзеге асуына келеді. Windows XP-дің бізге жетпеген нұсқасы. Жақында Windows корпорациясының өніміне қатысты ақпарат желіде пайда болды. Ізденушілер XP-дің жарыққа шыққанымен қолданушыға жетпеген кейбір тұстарын түртіп алыпты. Соның бірі Candy деп аталатын үлгі. Ол Windows XP-ді 2000 жылы жасалған Apple Aqua стиліне ұқсатты. Candy аяқталмаған үлгі, соның өзінде бастау батырмасы мен интерфейстегі кейбір элементтер Apple Aqua жүйесінен алынған сияқты. Microsoft Candy-ді ресми таныстырып, көпшіліктің алдына шығарған жоқ. Бұл Windows XP-ге дейінгі ізденістің нәтижесі деп қарау керек шығар. Мұнда тек ішкі қолдануға арналған деген белгі бар. Ал 2001 жылы таныстырылған Windows XP-де көк жасыл түсті лунаны көрдік. Және Windows XP стөл компьютеріне арналған операциялық жүйелер нарығы үшін Apple-мен арада жүріп жатқан бәсекелестік кезінде жарық көрді. Apple өкілдері де Windows-тың кейбір функцияларын енгізгенін айту керек. Осылайша терезелерді басқару, навигация, файл мен папкаларды қарау және басқару панелі бір-біріне ұқсаған. Павлодардың Торайғыров университетінде Zoom-ның өзіндік үлгісі жасалды. Ол да веб-конференция ұйымдастыруға арналған бағдарлама. Бірақ хакерлерден барынша қорғалған дейді. Жоғары оқу орны өкілдері осылай деп сендірді. MeToYou бұл онлайн бейне байланысқа шығаратын бағдарлама. Торайғыров университетінің ұжымы биыл көктемде іске кіріскен. Нәтижесі көп күттірген жоқ. Қазір қашықтан оқытуда бағдарламаның мүмкіндіктерін барынша қолданып келеді. Ыңғайлы болсын деген шығар, интерфейс ұқсайды, бірақ ерекшеліктері де жоқ емес. Сервисті университет оқытушылары қолданады. Біртіндеп студенттерді қосып жатыр. Жетекші қатысушыларды бір конференцияға біріктіріп, оларды өзара бөлмелерге бөледі. Сөйтіп қолданушыларды қосып отырады. Және оқытушылар бір уақытта бірнеше лекция жүргізе алады. Уақытқа қатысты шектеу жоқ екенін айттық. Біз бағдарламаны оқу процесіне енгізіп, лекция кезінде қолданып келеміз. Сабаққа 200 студент қатыса алады. Дауысы жақсы естіліп, картинкалар қатып қалмас үшін сервердің күшін арттырып жатырмыз. Торайғыров университетінің IT Hub әкімшілігі жобаны коммерцияландыру жағын ойластырып жатыр. Сервисті өзге де оқу орындары қолданса дейді. Әзірге осы бұл хабар 24 арнасынан берілген хай-тек бағдарламасы. Егер айтарыңыз болса, бізге хабарласуыңызды өтінеміз. Электронды пошта экранның төменгі жағында. Келесі көріскенше.